Алда енді міне Мұхит Тұрсынов пен Серік Бердімұрат. Қандастар енді кім жеңсе де ренжімейді, шыны керек қой. Бірақ қазақстандықтарды Евразия барысымен құттықтай беруге де болады. Болады. Тамаша. 3-0 есебімен жеңіп жатыр. Енді ары қарата біздің бауырларымыздың жаңа мықтылығын тағы да дәлелдеуге көздеріміз жетер. Бұл 90 келі салмақ дәрежесі, құрметті көрермендер. Бұған дейін екі балуанда қарсыластарының бәрін еркін еңсерді. Енді міне қазір Моңғолия құрамасы ұпай алуға тырысады. Қалай дегенде де Серік Бердімұрат көк белбеулі балуан, ал қызыл белбеулі шығыс қазақстандық Мұхит Тұрсынов. Бұл және Бүгіпайы бірінші қарсыласын іздейді, күтпеген жерден аяқтың әдемі іліп тастады. Қазір Мұхит Тұрсынов, Мұхит досы биыл Қызылордада өткен Мәшбек Нәлібаевті еске алуға арналған турнирде түйе балуан атанды. Демек олжалы балуан бұл. Біздің шығыс Қазақстан өңірінде өткен сыр барысы өткізілген Катонқарағай районында ауданында сол жерде осы Шыңғыс Мұхит бауырымыз сол жерден жаңа сыр барысы болған бол. Жәнегі Алтай барысы. Бұл жерде Оралхан Бөкейдің 70 жылдығына орай өткізілген қазақ күресінен турнир болатын. Сол жерде Мұхит бауырымыз Алтай барысы атанды, иә? Шынында да былайша айтқанда жастығына қарамай өз айбынын танытып үлгерген жігіт. Ал Серік Бердімұрат әзірше айла қолдана алатын емес, бірақ шабуылға көшті. Иә, тегеуірінді балуан екендігін осы бір қимылынан аңғарған боларсыздар. Қарсыласын реті келсе қуырып жіберуге дайын, бірақ Мұхит сырбаз, көрдіңіздер ме? Қазір Мұхитқа ескерту берілді ме? Иә, Серік Бердімұрат еншісіне көк белбеулі балуан еншісіне қазір Бүгіпай жазылды. Тамаша. Екеуі де аяқтаңдап жүр. Қалай дегенде де мына байқадыңыздар ма, Серік қалай қашып көрді қазір Мұхиттың әдісінен. Былай қарасаңыз көзі аспанда жүрген сияқты, бірақ аяқпен дереу қажетті қимылдар жасап үлгеріп жатыр. Жағадан ұстасып жатыр қазір. Жағама қолдың тигенін жалғыз сенен көремін деген ақтан беріш айтқанда, бұл әрине екеуі де ешкімге сенбей жалғыз көрсетті бұл жерде. Аяқтар салуға тырысқан болатын Мұхит. Және қазір Серік кішкене қатаңда күресіп жатыр ма, қалай? Дұрыс, жақсы. Екі жақ. Иә, оны Бейсен бауырымызда жақсы аңғарған екен. Бұл аяқтан тебу емес, аяқтан шалу әрекеті ғой, қалай деген. Бірақ енді көңілі де іске аспай жатқаны ғана осылайша әзілге азық болуда. Мұхит бауырымызға жиналу керек. Мұхиттың өз күресін көрмей тұрмын мен. Міне Мұхиттың күресі осы емес па? Белден ұстады ғой қазір. Белден ұстап. Қазір тіреме деп жатыр қазір төреші. Тағы да жоғарырақ тарту керек біраз. Керек емес еді ғой. Бұл жерде қандай қателік жіберді Мұхит? Мұхит ертерек жаңағы іштен шалып тізесіне отыра қалды. Бұл жерде тағы да тарту керек еді ғой өзіне, иә? Жоқ, асықпай алу керек еді. Жай сияқты өз өзіне сену керек қой. Өзінің әдісін өзі алып. Мұхит бауырымыздың туған бауыры Нұрсұлтан деген грек рим күресінен Қазақстан чемпионы, осы талай осы әлем біріншіліктеріне қатысушы, сол бауырымен бірге мына грек рим күресімен де күресе береді ғой. Сондықтан Мұхитқа еш қорқатыны жоқ, мына белден алып күресе беруге болады. Демек машығы бар деген сөз ғой. Машығы бар, дайындығы бар бала. Иә, және байқаңыз ба, қазір Серік Бердімұрат Мұхиттың айласынан қалай қашып үлгерді. Өте самдаға жігіт екен шынында да. Қажымқан атасының түрінде бар, жеңімпаз атанып жүрген жігіт бекер болмас ау. Мықтысы мықты.
жерде қазір финалдық белесуге шыққандар осалдар емес. Және Бүгіпай қазір серіктің еншісіне жазылды. Серік алда, яғни Монголия құрамасында бір ұпай. Мінекей, осы, қорқпау керек. Ай. Керемет, осы әдіске бару керек, осы шығады. Ұңғайына келтіріп тұрып, қазір өзі тізерлеп қалды. Мұхит Тұрсынов. Мұхитқа қимылдау керек, мұхит ұтылып жатыр. Екі бүк. Қазір алыстан. Және ке бару керек. Міне өзі шақырып тұр ғой, бару керек мұхитқа. Ең ыңғайлы әдісі қандай мұхиттың? Мұхиттың және мен айтып отырғанда сырттан, міне, мұхиттың күресі. Шамаш жетеме. Мұхиттың күресі осы. Ай, өзі қазір иығына түсіп қалды. Қолын жіберіп қойып жатыр мұхит. 40 секунд уақыт қалды. Бару керек. Сонымен Серік Бердімұрат, Мұхит Тұрсынов арасындағы белдесу, Мұхиттың уақыты аз. Бұл жерде Серік үшін уақыт жұмыс істеп жатқаны анық. Ендеше. 25 секунд қалды. Иә, жарыс көркін одан ары қыздыра түсуде. Бейбітте. Бейсен бауырымызды кешірім өтінемін, құрметті көрермендер. Мұхитқа бару керек. Жоқ, уақыт осымен аяқталатын сияқты. Мұхит қазір еш қайран жасай алатын емес. Және бір тәуекел. Жоқ, белден ұстап үлгерді ғой қазір Серік. Алдыға қарай. Және жамбас. Толық істеп үлгерген жоқ. Уақыт дәл аяқталды осы сәтте. Дұрыс шешім күтеміз қазір. Сонымен Серік Бердімұрат жеңіске жеткен сияқты бұл жерде. Екеуі қазір лебіз алмасып тұр. Соған қарағанда белдесу тағдыры қалай аяқталса да ризашылық білдіретін сияқты. Тағы да төрешілер арасында аз кем келіспеушілік бар сияқты. Мұхитқа бағана осы әдіске бағана бару керек. Бағана. Өте кеш барды, не ойлады екен? Белгісіз. Мұхиттың әлде салмақ өсіретін мүмкіндігі бар ғой. Жетет. Бұйырса болашақта мұхит бауырымыз талай-талай белестерді бағындырады деген ойдамыз. Сенімдеміз біз. Серік Бердімұрат, ер көңілді жігіт екенін бар отырсыздар. Екеуі тең күресті. Және тең. Мұхит Батыр сонау Монголиядан келген қандас бауырымызға өзінің жеңісін сыйлады. Серік Бердімұрат кезектемеде. Сонымен есеп 3-1 бұл жерде. Тең бе-тең делініп және Мұхит жол беріп делінген шешім шығарылды. Серік Бердімұрат болашақ чемпион. Сұғар жырға Боутпуреф тіпті келемнің шетіне шығып алған екен. Бурадай шабынып тұр, құрметті көрермендер. Қазір ол біздің 2012 жылы Қазақстан барысы Бейбіт Ыстыбаевпен шығатын болады. Ал қазір міне екі балуанның бір-бірімен тең өнер көрсеткен жағдайын көріп отырсыздар.